Үшінші курс физика мамандығының студенттеріне арналған пән ядролы гамма резонанстық спектроскопиясының негіздері. На слайдта көрінгендей, осы пәннің құрамындағы ұғымдардың ішінде ең жиі кездесетін Харперфайн, Мезбауэр, гамма резонанс, нуклеус, сондай ұғымдар жиі кездеседі. Дәрістің тақырыбы, бірінші дәрістің тақырыбы, атом ядросы, оның сипаттамалары. Жоспарында екі сұрақ бар, атом ядросы және ядролық энергетикалық ауысу. На слайдтың төменгі жағын көрсетілгендей, осы дәрісте қарастырылатын ұғымдар. Атом ядросы, бұл атомның ортасында орналасқан бөлігі. Ол P протондардан және N нейтрондардан құрылған. Атомның сызық өлшемдері шамамен 10-15 дәрежедегі метрде метрін құрайды. Ол атом радиусының шамамен 100 мыңнан бір бөлігін құрайды. Әрбір ядро E зарядымен, E мұнда протонның заряды, M массасымен және ядродағы нуклондардың санына тең А массалық санымен сипатталынады. Ядродағы протондардың Z саны бірдей және А сандары немесе N сандар әртүрлі ядролар, бұл изотоптар деп аталады. Егер де N сандары бірдей болса және А және Z сандары әртүрлі болса, бұндай ядролар изотондар деп аталады. Ал изобарлар дегеніміз, бұл массалық сандары бірдей, және де реттік нөмірлері мен N сандары әртүрлі, бұл изобарлар. Ядроны оған сәйкес келетін химиялық элемент сияқты белгімен. Төмен жағында Z реттік нөмірі заряды, жоғар жағында массалық саны, немесе бұл осы нуклондардың саны. Суретте көріп тұрғандай, мына жерде мысал ретінде 3 ядро көрсетілген. 57-ші темір, 119-ші қалайы, 151-ші европий. Бұл осы мезбауэрлық спектроскопиядағы ең жиі қолданылатын изотоптар. Мына суретте көріп тұрғандай, осы сутек изотоптары көрсетілген. Яғни мұнда Z сандары бірдей, ал А сандары әртүрлі. Ядролық бөлшектер, протондар мен нейтрондар бір-бірінен шамамен 10-15 дәрежедегі метр қашықтықта дейін ядролық күштермен байланысады, яғни бір-біріне тартылады. Айтарлықтай, протондар арасында тағы да бір кулондық тебіліс күштері бар. Жұп-жұп ядролар, бұл Z және S сандары жұп сандар болып табылса, мұнда ядролар жұп-жұп ядролар деп аталады. Олар осы жұп тақ ядроларға және тақ жұп ядроларға қарағанда әлдеқайда тұрақтылау. Және де табиғатта жиі кездеседі. Ал тақ-тақ ядролар тұрақтылығы ең аз ядролы болып табылады. Ядро өте тығыз жүйе. Оның тығыздығы шамамен 10-17 дәрежеде килограмм метр кубта. Салыстырмалы егер алатын болсақ, ең тығыз металды осмий. Оның тығыздығы шамамен 2,125 көбейтілген 14-ші дәрежеде килограмм метр куб. Көріп тұрғандай, ол анағұрлым ядро тығыздығын төмен. Егер де адамның шашын алатын болсақ, 5 сантиметр ұзындығы бар. Және де оның тығыздығы, ядроның тығыздығындай болатын болса, онда мұндай шаш көзге көрінетін. Шамамен 39 мың тон салмақты болатын. Яғни бұл осы ядроның тығыздығын дәрежесін көрсеттір. Атомдардың барлық ядроларында ішкі аймақтарының тығыздығы бірдей болады. Ал ядроның беттігінде бұл тығыздық 0-ге дейін азаяды. Ядролық затта тығыздықтың үлестірілу радиусы мынадай. Төменде көрсетілгендей. Тұрақты ядро тек қана белгілі энергиясы бар кванттық сандарының жиынтығымен
сипатталынатын дискреттік күйлерде орналасады. Кванттық сандар осы күйлердегі сақталынатын шамаларды, қозғалыс интегралдарды анықтайды. Ядро қозғалыс мөлшерінің толық моменті и спинге ие болады. Ол бүтін немесе жартылай бүтін сан болуы мүмкін. Ядро спині ядроның құрайтын нуклондарының толық бұрыштық JNP моменттерінің қосындысына тең. Нуклондарының бұрыштық моменттері орбиталдық L, NP, 1-ден әрі қарай, 2-3 әрі қарай моменттерінің және нуклонның S, 2-ден 1 спинінің қосындысына тең. Сондықтан бұрыштық моменттері, нуклонның бұрыштық моменті ол әрқашанда жартылай бүтін сан болып табылады. Егер ядроның массалық саны А жұп болса, жұп сан болса, онда ядроның спині бүтін сан болады. Керісінше, ядроның массалық саны тақ сан болса, онда ядроның спині жартылай бүтін сан болып табылады. Ал егер де қоздыру процесінде ядроның спині негізгі күйде мәндеріне қарағанда басқа мәндерге ие болуы мүмкін. Дискреттік күйдегі ядро толқындық функциясының кеңістіктік жұптылығына пиде белгіленетін, ол плюс-минус 1-ге тең болады е. Толқындық функциясының кеңістік пи жұптылығы дегеніміз, бұл пси минус r тең болады пси, пи көбейтілген пси r инверсия операторының өзіндік мәні. Егер функция так болса, яғни пси минус r-дің функциясы ол минус пси r болса, онда пи минус 1-ге тең. Ал функция жұп болған жағдайда, яғни пси минус r функциясы ол пси r функциясына тең болады, бұнда пи плюс 1-ге тең. Ядролық күйлер үшін біріктелген сипаттама IP деген көрсетіледі. Ядроның тағы да бір маңызды сипаттамасы бар, бұл ядроның магниттік моменті. Мюде белгіленеді, ол осы шамалардың көбейтіндісі G, E, H, I және 2 протонның массасына және жар жылдамдығына бөлінеді. Сонда ол G көбейтілген мю n көбейтілген i-ға тең болады. Мұнда H дегеніміз таяқшасы бар, бұл 1.055 көбейтілген 10-34 дәреже жоғыз секунд, бұл планк тұрақтысы. Жаңа біз айтып кеткен m бұл деген протон массасы, мю n бұл ядролық магнитон. Сонда G ол мю бөлінген мю n бөлінген i, бұл Ланде факторы, немесе G факторы, немесе ядролық геромагниттік қатынас деп аталады. Бұл ядролық магнитондарды өлшенген ядроның магнит моментінің планк тұрақтыларында өлшенген ядроның механикалық моментіне спинге қатынасы. Магниттік диполдік моменттері тек қана бірден бір жоғары болғанда спинге ие ядроларда болады. Өте жоғары, яғни спині 16-ға тең спиндерге дейін изомерлік қоздырылған күйлер анықталды. Ядролық квадрупольдік электр Q моменті бұл ядроның формасын сфералық симметрия формасымен анықтайды. Ядроның дипольдік электр моменттері әрқашанда 0-ге тең. Яғни ядро квадрупольдік Q моменті ол оң сан болса, онда ядроның формасы мынандай, осы созылған айналу эллипсоид формасына ие болады ядро. Егер де ол тез сан болса, ядролық квадрупольдік электр моменті, онда ядроның формасы осы майыстырылған айналу эллипсоид болады. Және ядролық квадрупольдік электр моменті ол үлкен аралықта өзгеруі мүмкін ядроларда. -30 барға дейін бар. Осы ауданның өлшем бірлігі болады 10-30 метр квадрат. Тек қана спині бірден кем емес ядроларда квадрупольдік момент 0-ге тең емес. Жұп-жұп ядроларды алатын болсақ, оларда спині 0-ге тең, магнит момент 0-ге тең және де квадрупольдік электр момент 0-ге тең. Осы ядролар ең жоғары симметриялы болып табылады. Біз жаңа біз айтып кеттік, осы жұп-жұп ядролар, масқалы ядролардың ішінде олар ең тұрақтысы ең жоғары.
Е0 энергиясы бар қоздырылған күйден негізгі күйге ядролардың тосын энергетикалық ауысу процесін қарастырайық. Негізгі күйде ядрода мынандай параметрі спині, жұптылығы, G-факторы, квадрупольдік электр моменті. Ал қоздырылған күйде excite бұған қоса спин, жұптылық пен G-фактор және электр момент, квадрупольд электр моментіне қоса мұнда Е0 энергиясы және тау орташа өмір сүру уақыты бар параметр ретінде. Альберт Эйнштейн ұсынған қос кванттық деңгейлік жүйелерінің сөйлеулену теориясының негіздері бойынша гамма кванты шығарып басқа стационар күйге өзіндік тосын ауысу акты өткенше қоздырылған ядро біраз уақыт қозған күйде қала береді. Ауысуды өзі тез өтеді, ал ядроның қоздырылған күйде орналасу уақыты азды көпті ұзақ болады. Ауысу құбылысы статистикалық процестеріне жатады. Әрбір қоздырылған ядро қоздырылған күйде болған уақытына тәуелді емес. Уақыт бірлігінде тосын ауысудың белгілі ықтималдылығымен W, яғни шашыраудың ықтималдылығының уақыттық ізімен сипатталынады. Егер P үлкен T, T уақыт мезетінде ядроның қоздырылған күйде болуының ықтималдылығы бастапқы уақыт мезетте ядро қозғалған күйінде болса десек, яғни P0 тең 1-ге тең, онда PT DT қосу DT тең болады PT көбейтілген 1 минус W DT. Оны дифференциалын алатын болсақ, онда PT тең болады E минус W T. Бірінші формула. Сонымен қатар, ядроның T уақыт бойы қоздырылған күйінде болуының және келесі DT уақыт аралығында негізгі күйге ауысуының ықтималдылығы, немесе T мен T плюс DT уақыт аралығында ауысуының ықтималдылығы осы формулмен табылады. PT P кішкентай T, DT тең болады T, WDT. Мұнда P кішкентай T бұл T уақыт мезетіндегі ауысу ықтималдылығының тығыздығы. Сондықтан осы ықтималдылығының тығыздығы PT тең болады W көбейтілген E минус WT. Екінші формула. Әртүрлі ядролардың қоздырылған күйде болуының уақыты әртүрлі. Жалпы ядрода қоздырылған күйде орташа өмір сүру тау уақыты бар. Ол T орташаны алатын болсақ интеграл және соны есептеген кезде W-ні сыртына жіберіп, және есептеген кезде біз нәтижесіне 1 бөлінген W-ні аламыз. Яғни ядроның қоздырылған күйде орташа өмір сүру уақыты ол W-ге кері пропорционал. Кейбір жағдайларда ядроның қоздырылған күйде болуының уақыты басқа физикалық шамамен сипатталынады. Қоздырылған күйде болуының ықтималдығы екі есе азаю уақыты немесе жартылай ыдырау уақыты деп аталады. Ол T кішкентай әріппен белгіленген T 2-ден 1 дегенде ол есептеген кезде 4-ші формула бойынша T 2-ден 1 ол 2-нің логарифмі деген. Гейзенберг анықталмағандықтар қатысы бойынша стационарлық емес күйдегі тұйық кванттық жүйенің энергиясы дельта T шектелген уақыт ішінде дельта E-ден аспайтын дәлдікпен анықтауға болады. 5-ші формула. Ядроның қоздырылған күйде орташа өмір сүру T уақытына сәйкес келетін осы күйдің энергиясының минимал анықталмағандығы G де белгілейтін деңгейдің табиғи толық ені деп аталады. G тең болады H бөлінген тау немесе H көбейтілген W. 6-ші формула. Енді 57-ші темір ядроны алатын болсақ, ол мезбалық спектроскопиясында жиі қолданатын ядро. Мұнда орташа өмір сүру уақыты 1.14 көбейтілген 10 минус 7 дәрежесі секунд. Мұнда сөйлену жұту сызығының табиғи ені анықтаған кезде ол 5 көбейтілген 10 минус 9 дәреже электрон өте кішкентай шама болып табылады. Және де егер де біз сол энергия осы мезбалық ауысудың энергиясын салыстырған кезде энергиясы осы табиғи енінен мынандай 3 көбейтілген 10-12 дәреже есе үлкен, яғни үлкен шама болып көрінеді. Егер қоздырған күйден негізгі күйге ауысып гамма квант
көк электрон болса, сонда ауысудың толық ықтималдылығы W, гамма кванттың және конвейерлік электрондарын шығару ықтималдылығының қосындысына тең. Ал сызықтың табиғи ені сәйкесінше келетін осы гамма және ге ені қосындысына тең болады. Мұнда гамма бұл деңгейдің радиациялық ені. Егер ядроны еркін және шексіз ауыр деп есептесек, онда Бор постулаты бойынша кванттың энергиясы деңгейлердің энергиялық айырымына тең. Е гамма тең болады H, ню тең болады Е0. Ішкі конверсия процесінде Е0 ауысу энергиясы атомның ішкі қабықшаларының электрондарының біреуіне беріледі. На суретте көріп отқандай. Осы конверсия электрон Е тең болады Е, Е гамма минус Е0, ЕИ энергия қалдап атомын ұшып шығады. Мұнда ЕИ дегеніміз атомдағы электронның байланыс энергиясы. Яғни мына жерде гамма квант қалдап ол гамма ядродан ұшуы мүмкін және де ол гамма квантты осы ядродан айналып жүретін электрондарды қабылдауы мүмкін. Ішкі конверсия коэффициенті конверсия процесінің маңызды сипаттамасы болып табылады. Осы коэффициент тосын ауысуда конверсия электрондарының және гамма квант шығару ықтималдықтарының қатынасына тең. Альфа тең болады. Мынадай шама. Мұнда альфа, ол альфа К, альфа Л және әрі қарай, КЛМ бас квант сандар N1, 2, 3 деген әрі қарай атомның қатынасы. Сонда деңгейдің толық ені төмендегідей формула арқылы табуға болады. Г тең болады Г гамма плюс Г Е тең болады Г гамма көбейтілген 1 жақшанышына қосу альфа. Белгілі қабықшада ішкі конверсия альфа коэффициентінің шамасы гамма солюнінің энергиясынан және өріс құрылымынан мультиполярлықтың ретіне тәуелді. 57-ші темір ядролы алатын болсақ, осы солардың мезобарлық ауысуда альфа коэффициенті 9 бүтін, шамамен 9-ға тең болады. Сөйле шығарғыш жүйенің сызықтық өлшемдерінен R, анағұрлым үлкен, лямбда толқындық ұзындығы бар электромагнит сәулелерінің өрісі, электр EL және магниттік ML, мультипольдік сәулелердің тербеліс электр және магниттік диполь, квадруполь, октополь, мультиполь сәулелердің суперпозиция ретінде көрсетуге болады. Осы мультипольдік сәулелердің әрқайсында өрістің амплитудасы 1 бөлінген R есе азаяды. Мұнда R дегеніміз кішкентай бұл сәуле шығарушы жүйеге дейінгі қашықтық. Әрбір мультиполь сәулелердің гамма кванттардың күйі белгілі қозғалыс мөлшерінің L моментімен, бұрыштық моментімен және белгілі π жұптылығымен сипатталынады. Фотондар H бірліктерімен өлшегенде L моментінің кез келген бүтін сандық мәніне L 0-ден басқа ие болады. Сәулелердің мультипольділігі, яғни оның магниттік немесе электр сипаты және L бұрыштық моменті ядро қосу гамма квант жүйенің қозғалыс мөлшері моментінің сақталу заңдылықтарынан және толқындық функциясының жұптылығынан анықталады. Соның нәтижесінде іріктеу ережелерін қолданылады. Мынада іріктеу ережелері. Сонда электр мультиполь сәулелері үшін π ол тең болады π қозғалған және негізгі күйдің көбейтілісі. Ал магниттік сәулелері үшін мындай жағдайда мынада көрсетілген. Радиациялық ауысудың ықтималдығы W гамма. Радиациялық ені Г гамма тең болады H W гамма. Гамма квант энергиясына, сәулелердің мультипольдігіне және ядроның алғашқы және соңғы күйлеріндегі толқындық функцияларының түріне тәуелді. Ауысудың ықтималдығы энергияның өскен сайын жоғарылайды. Ал L моменті жоғарылағанда ықтималдық төмендейді. Себебі W ол мына шамаға пропорционал. Сол кезде бірден мультиполярлығы бар
магнитті сәулелердің ықтималдылығы электр сәулелердің ықтималдылығынан кем болады. Міне. Сондықтан іріктеу ережелеріне сәйкес гамма кванты таза электр немесе магнитті сәулелерге L бұрыштық моменті ең аз болады. Егер электр және магнитті сәулелер аралас болса, гамма кванттық мультипольдік L ретімен және одан кейінгі L плюс ретімен төмен. Мысалы, магниттік дипольдік M1 және электр квадрупольдік E2 аралас сәулелер жиі кездеседі. Ал магниттік M2 мультиполь қосылған E1 сәулелері өте сирек болады. Мысал ретінде 57-ші феррум, 119-ші станум және 151-ші европ ядроларының мезбауырлық ауысуларын қарастырайық. Негізгі және қоздырылған күйлерінің спині мен жұптылығы туралы мәліметтер бойынша электр сәулелері үшін плюс 1-ге тең, ал магнитті сәулелер үшін ол да плюс 1. Сонда тек қана, бірақ мұнда дәрежесі L плюс 1. Тек қана M1 және E2 сәулелер болуы мүмкін. Кестеге қараңыз. Олардың ықтималдықтары мынандай қатынаста болады. M1 сәулелерінің ықтималдылығы E2 сәулелерде анағұрлым үлкен. Яғни оны ескермеуге де болады. Электр квадрополь сәулелерінде. Магниттік монополь сәулелерге қарағанда. Гамма ауысудың ықтималдылығы бұрыштық L моментіне тәуелді болғандықтан ядроның қоздырылған күйлерінің өмір сүру уақыттары кең диапазонда болады. 10-11 секунд дәрежелік секунд ол ирениде, және ең көбі 44 секунд ол 107-ші күмісте. Мына кестеде мына параметрлер көрсетілген, яғни осы барлық осы ең жиі қолданылатын изотоптар, ядролар, мезбауырлық ядролар. Олардың толық параметрі. Олардың сәулелердің мультипольділігі M1, E2, яғни магниттік монополь және электр квадрополь сәулелер ең басты болады. Әдебиеттерді қарастыратын болсақ, осы лекция бойынша 5 әдебиет қарастырылады. 4-ті ол ағылшын тілінде, соңғы 10 жылда осы жазылған шетелде. Және де келесі слайд осы сабақта қандай біз қарастырған сұрақтар бойынша мәселе бойынша сұрақтар. Ядроның қандай параметрі сипаттайды бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Ядроның изотоп, изобар және изотон мысалдарын келтіріңіз тапсырма. Үшіншісі. Қандай жағдайда ядроның квадрупольдік электр моменті нөлге тең емес? Үшінші сұрақ бұл. Төртінші сұрақ. Деңгейдің табиғи ені мен радиациялық ені бірдей болуы мүмкін бе? Бұл 4-ші сұрақ. 5-ші сұрақ. Ішкі конверсия коэффициенті нені білдіреді?